Хабарымыздар қарай жалғастырамыз. Ақтау қаласында халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күн аясында акция өтті. Есерткісіз болашақ ұранымен спортшы жасөспірімдер сахна төрінде өз өнерлерін көрсетіп, көрермендерге көтеріңкі көңілге сыйлады. Іс-шараларға балалар белсенді қатысып, өздерінің нашақорлық мәселесіне байланысты теріс көзқарастарын білдіре алды. Акция полиция департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының мамандары мен салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мамандарының ұйымдастыруымен өтті. Шараны ұйымдастырушылар ең алдымен нашақорлықтың қандай зияндылығы бар екендігі туралы ақпараттандырылған парақшаларды таратудан бастады. Одан соң спортшылардың ұйымдастырған бағдарламасы жалғасты. Жалпы 26 маусым әлем тарихында нашақорлыққа және есірткі саудасына қарсы күн ретінде аталып келеді. Биылда ұйымдастырушылар сол дәстүрден жаңылмай нашақорлыққа және есірткі саудасына қарсы жастардың басын қосты. Шараның негізгі мақсаты есірткіден бас тарту. Біздің шарамыздың ең басты мақсаты бұл балалар жастар арасында қауіп-қатер мінез-құлық факторларын алдын алу, темекі тартудың, ішімдік ішудің және нашақорлықтың алдын алу, салауатты өмір салтын насихаттау. Елбасымыз айтқандай, біздің болашағымыз жастардың қолында. Демек, жас ұрпақты, дені сау ұрпақты тәрбиелеу біздің ең басты міндетіміз. Сондықтан да жастарға жаман әдеттерден аулақ болуға, салауатты өмір салтын ұстануға және спортпен айналысуға шақырамыз. Жарты жылдың ішінде Маңғыстау облысында есірткіге қатысты 200-ден астам заң бұзушылық анықталды. Қазіргі уақытта героинге қарағанда марихуана көп таралған. Есірткі сатумен айналысатын азаматты 8 жылдан 15 жылға дейін, ал сақтаумен айналысатындарды айыппұлмен қоса 2 жылға дейін бас бостандығынан айырады. Полиция департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасы мамандарының мәлімдеуінше, қазіргі таңда 2000-нан аса адам тіркеуге алынған. Оның екеуі жасөспірімдер. С ними проходит профилактический учет, диспансерный учет. Қазір тіркеуде тұрғандармен үнемі жұмыс жасау жалғасып жатыр. Бұдан бөлек әр жылда біздің басқарма мамандары мектептеде және жоғарғы оқу орындарда жастармен кездесіп, есірткі затының зияндылығымен және оған қарсы тұру керектігін айтып жүреді. Сондай-ақ есірткі затын сатып, заң бұзушылықпен айналысып жүргендерді жедел түрде анықтау мақсатында да бірнеше жұмыстар жасалынып жатыр. Есірткі сатумен айналысатын 5 адамнан құралған бір қылмыстық топ құрықталды. Қазір олардың ісі сотқа жіберілді. Олар 15 жылдан бастап өмір бойына дейін бас бостандығынан айырылу әбден мүмкін. Жалпы соңғы 5 жылда заң бұзушылықтар азайып жатыр. Шара жоғарғы деңгейде өтті. Ұйымдастырушылар мұндай акция әлде жалғасатынын айтып, өңір тұрғындарымен кездесу өткіземіз дейді. Жасұлан Мұқан, Саламат Қайыпов, Каспий Ақпарат.